Абай Құнанбаевтың Крыловтан аудармасы. Шегіртке мен құмырсқа. Шырылдауық шегіртке ұшып жүріп ән салған, көгалды қуып гуляйттап, қызықпен жүріп жаздаған. Жазды күні жапырақтың бірінде тамақ, бірінде үй. Жапырақ кетті, жаз кетті, күз болған соң кетті күй. Жылыжа жоқ, тамақ жоқ, өкінгеннен не пайда? Суыққа тоңған, қарны ашқан, ойын қайда, ән қайда? Оныменен тұрмады, қар көрінді, қыс болды. Сауықшыл сұрдып күшейді, тамақ қиын іс болды. Секіру қайда, сүрініп қабанға жабады. Саламда жатты ән жиған, құмырсқаны іздеп табады. Селкілдеп келіп жығылды аяғына басыра. Қарағым, жылы тамақ бер, шашқанша асыра. Бұның, жаным, сөз емес, жаз өтерін білмеп пе ең? Жаның үшін еш шаруа ала жаздай қылмап па ең? Мен өзіңде шаруашыл, жұмсақ үйлі үйліңе. Көгалды қуып ән салып, өлеңнен қолым тиді ме? Қайтсын, қол тимепті өлең шаншы есіл. Ала жазда ән салсаң, селкілдей де билей бер.